Қайырлы күн достар, сіздермен Айнамгүл, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз осындай оңай салат пісіретін боламыз. Аты корзинадағы салат деп аталады, яғни өзінің корзинасымен ерекшеленеді. Жасалу жолы өте оңай, жасап көрсеңіздер болады. Ол үшін бізге лаваш керек. Лаваштың ортасынан бөліп аламыз. Бұдан да үлкен лаваш болса тіпті жақсы болады. Ыдысымызға орналастырамыз. Ортасын кішкене басыңқыраймыз, себебі ыдысты алып тастаған кезде лавашымыз бізге корзина болып тұру керек. Осыны 150 градуста 20-30 минут пісіреміз. Салатқа бізге колбаса және қияр, сыр және помидор. Помидорды қазір турайтын боламыз. 4-ке бөліп аламыз. Артық жұмсақ жерлерін алып тастаймыз. Достар, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, сонда сізге барлық видеом көрінетін болады. Ұзынынан турап шығамыз. Одан кейін кукуруз және жұмыртқаны да турап аламыз ұзыннан. Бұл бір жерге арналған салат. Егер сіз 4-5 жерге істейтін болсаңыз, осыны еселеп жасайсыз. Енді барлығын бір ыдысқа салып араластырамыз. Бір қасық майонез саламыз. Дәміне қарай бұрыш, тұз сепсеңіздер де болады. Корзинамыз пісіп шықты, соған салатымызды үстіне саламыз. Соңында үстіне сырды сеуіп шығамыз. Салатымыз дайын болды, достар, жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар, достар. Жасап жатсаңыздар, ас болсын.